Индерде қарттыққа жатқан аяш ақсақал мен Нағима әжей Алматыда оқыған жалғыз ұлдың жолын тосты. Әрине, оқу орнын бітіргеннен кейін табылдының туған өлкеге оралуына 90 оқиғасы да себеп болды. Десе де, жүректі бұлқынған ұлттық рух ән болып көкейге, одан көмейге төгіліп, ел ішіне әуелеп тарап жатты. Мен қазақпын. Гури Назаревтің рухына арналған алғашқы хат әні соның айғағы. Сөйтіп, табылда Атырау деген атаудың осы атырапқа берілуіне қомақты үлесін қосты. 1990 жылы тамашадан табылда жарқ етті. Табылдының тағы бір үлкен адамдарға ұқсамайтын қасиеті, бұл ән мен сөзді бірге жазады. Сосын, екінші ерекшелігі ол сөзін алдында жазып қойып, ән сөзін жазбайды. Екеуінде ойша жазады. Оны бірінші бір куплетін ойша жазбады, одан кейін ән сонымен қайталанады да, екінші куплетін тағы соға жалғастырып жатады. Жатырған шөгіп атандай далам, жібек жолының өткелі. Қос құрлықты қатар жайлаған, бабалар біздің тектеді. Жүргінде солар көтеріп кеуде, тамырға теңіп орысын. Бүлген жоғылар материктерге, атадан қалған қонысын. Егер шынымен де табылды Алматыға барса, өзінің ортасында жүрсе, мүмкін оның өмірде, оның өнеріндегі биіктікте мүмкін бұдан да жоғарырақ болар ма еді. Бірақ соның барлығын түсіне тұра, ол өзінің мынау қарт әкесі мен анасының көңілін қимай, солардың қасында қалуды жоспарлаған. Оның сол бір өзінің сол үзілдеген жаңағы сол майдағы қоңыр дауысы сосын еркін, еркін алатын. Мен бір күн қиқылдап даусым шықпай отыр, даусым келмей отыр дегенді естімеппін өмірі. Қандай ортада, қандай жағдайда машинаның үсті астаушасы болсын, пойыздың үсті болсын, дала болсын, ол дауысым келмейді дегенді естімеппін. Мол дауыс бір жатқа. Содан кейін жаңағы өзі тек жаңағы мынаны айт десең тек жаңағы патипен құсап орындай жоғады. Бұл көңілім қош келмесе ештеңе айтпайды. Қош. Тағы артынан болар тағы деп қоя салады.